Саламатсыздар ма, курметтүү студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын такырыбы классикалык логика жана пролог тили. Жоспар боюнча карастырылатын сурактар жасанды интеллект жүйөлөрүндөгү билимди сунуу, билимдин логикалык көрүнүшү, семантикалык жерлер, фреймдер. Билим инженериясы бул билимди колдонуу аркылуу маселелерди чечүүгө арналган жүйөлөрдү куруу, курууга багытталган модельдер. Әдістер мен әдістердің жиынтығы. Шын мәнінде білім инженериясы бұл сарапшылардың білімін өндіру, талдау, ұсыну және өңдеу әдістерін қамтитын теория, әдістеме және технология. Белгілі бір қолданбалы салаға қатысты қарастырылатын білімді ұсыну, оларды өңдеу және пайдалану білім инженериясының пәні болып табылады. Билимдер жасанды интеллекттің негізгі атау сөзі, қарапайым түрде билимдерді деректер элементтерінің арасындағы арақатынастар деп анықтауға болады. Басқа сөзбен айтқанда, билимдер бастапқы мәліметтерге кейбір өңдеу әдістерді қолдау және сыртқы процедураларды қосу арқылы алынады. Мәндер арасындағы арақатынастарды анықтау үшін жаңа бағдарламалық құралдар қажет. Жасанды интеллект бағдарламасының жұмысы білімдер арқылы шешімді қабылдау немесе жаңа білімдерді шығару мен анықталады. Білімдер инженериясының процесі ол мынадай екі жоғары деңгейден тұрады. Білім алу, алғашқы білімді ұйымдастырылғанға түрлендіру, білімді енгізу, ұйымдастырылған білімді іске асырылғанға түрлендіру. Жасанды интеллекттің мәнін адамның зияткерлік функцияларын ғылыми талдау және автоматтандыру деп санауға болады. Алайда көптеген проблемалар үшін жалпы туындайтын қиындық бұл машиналық іске асырылуы. Жасанды интеллект зерттеулері сарапшылардың білімі проблемаларды шешу үшін өте қажет деген пікірде болуға мүмкіндік берді. Яғни егер сіз сарапшылардың білімін есте сақтайтын және қолдана алатын жүйені жасасаңыз, онда ол практикалық қызметте қолданылады. Интеллектуалдық жүйедегі білімдер негізінде білімдер қоймасы пайда болды. Фреймдік жүйелер, білімді ұсынудың фреймдік жүйелері, ақпаратты өңдеудің жаңа әдісі, фрейм объекті туралы білімді ұсыну бірлігі, фреймнің анықталған слог деп аталатын көпше элементтері болады. Деректерді машинада ұсыну ерекшеліктері іште интерпретациялану құрылымдылығы, әрқилы ақпараттық бірліктер мен байланысы, семантикалық матрицасының болуы, соның нәтижесінде ақпараттық бірліктер арасында ситуациялық байланыс орнатады, белсенділігі. Эвристика мүмкін уақытта мақсаттық функцияны тиімді шешуге жеткізетін алгоритм, эвристика артықшылығы түсінуге жеңіл және оңтайлылығы, эвристикалық іздеу әдісі 5 түрден тұрады. Біріншісі мүмкін көп әрекеттердің ішінен біреуін таңдау, екіншісі таңдау әрекетті орындау, соның нәтижесінде ағымдағы жағдайда да өзгереді. Жағдайды бағалау, пайдасы жоқ қажетсіз жағдайларды алып тастау. Егер қойылған мақсат орындалса, соңы болып аяқталады. Әйтпесе жаңа жағдайды басынан бастап қарастыру. Нейронды желілер алдымен 40-шы жылдары пайда болды. Жасанды нейрондық желілердің негізгі компоненттері мидың құрылымының моделін жасайды. Ми нейрондардан құралған. Нейрондар қоршаған ортадан немесе басқа нейрондардан әрекет алады. Нейрондар үлкен жалған желіге байланған, желі дендриттерден құралған. Дендриттер нейрондарды біріктіретін жылдам жолдарға ұқсайды. Нейронның аса бір құнды қасиеті алғашқы жолдар бойымен электрохимиялық дабылдарды қабылдау, өңдеу және тарату, нейрондық желілерді жобалау, нейронды қабаттар бойынша ретке келтіру, әртүрлі қабаттар арасындағы нейрондардың өзара байланысын, сол сияқты осы байланыстарды әр қабат ішіндегі нейрондар арасындағы байланыстарын анықтау. Ең алғашқы пайда болған нейрондық желі перцептрон, оны 1957 жылы мидың психологиялық ерекшеліктерінің моделін жасау мақсатында Розенблат даярлады.
Bilim deklaratifti және процедуралық болып бөлінеді. Процедуралық бұл әрекеттердің орындалуы ретін сипаттайды. Декларативтік процедуралық болмайтын барлық білімдер жинағы олар энциклопедиядағы статьялар, әр ғылым саласының заңдарының сипаты және тағы басқа. Білімдер базасы білім, оқу, тәжірибе, өмір процесінде және тағы басқа нәтижесінде алынған жинақталған және әдетте қызметте жүзеге асырылатын ақпарат, ұғымдар, идеялар жиынтығы. Білімдер үшін келесі қасиеттер анықталады: ішкі түсіндірушілік, құрылымдылық, яғни ақпараттық бірліктердің арасындағы қатынастар анықталуы. Білімдер кейбір кеңістікті жасайды, бұл кеңістік метрлік немесе метрлік емес те болуы мүмкін. Білімдер базасы бұл пәндік аймақты сипаттайтын, жаңа жауаптар базада айқын көрінбейтін, осы пәндік аймақтан сұрақтарына жауап беруге мүмкіндік беретін семантикалық модель. Білім базасы жасанды интеллект жүйелері мен сараптамалық жүйелердің негізгі құрамдас бөлігі болып табылады. Білімдер инженериясының міндеттері пәндік және проблемалық салаларды талдау, білімдерді алу, білім көздерін анықтау, білім жинау процесін автоматтандыру, білімді ұсыну, білімді ұсыну модельдері, білімді ұсыну тәсілін таңдау, білімді іздеу және сақтау. Пәндік сала белгіленген өлшемдерге сәйкес ерекшеленген және сипатталған адам қызметінің саласы. Сипатталған тұжырымдамада осы қызметтің әртүрлі аспектілерін көрсететін оның элементтері, құбылыстары, қатынастары мен процестері туралы ақпарат болу керек. Пәндік аймақтың сипаттамасында пәндік аймақтың элементтері мен құбылыстарына қоршаған ортаның ықтимал әсерінің сипаттамалары, сондай-ақ осы элементтер мен құбылыстардың қоршаған ортаға кері әсері болуы керек. Проблемалық аймақ пәндік саланы, шешілетін міндеттерді, мақсаттарды, мүмкін стратегияларды және эвристиканы қамтитын күрделі ұғым. Пәндік аймақ объект немесе мысалы оның жұмыс істеуі туралы ұғымдар мен білімнің барлық кешені бар өндірістік жүйе ретінде анықтауға болады. Проблемалық аймақты зерттеу кезінде өндірістік жүйеде шешілетін міндеттер мен оның мақсаттары туралы білім қажет. Білімдерді алу, компьютерлердің білімді формализациялау қабілеттеріне сәйкес келетін оқыту кезеңдерінің жіктелуі, логикалық тұжырымдарсыз ақпарат алу, бұған бағдарламаларды енгізу, нақты деректерді енгізу жатады. Келесі топқа білім түрінде ұсынылған ақпаратты сырттан алу, оның ішіне ішкі форматта ұсынылған дайын білім жиынтығын алу, диалог режимінде ішкі форматта ұсынылған білім алу, сыртқы форматта ұсынылған білім алу және олар түсіну жатады. Келесі кезеңде мысалдар бойынша оқыту, бұған параметрлік оқыту, ұқсастық бойынша қорытынды негізінде оқыту, индукция бойынша қорытындылар негізінде оқыту, эвристикалық оқыту жатады және соңғысы метаденгейде білім алу. Жасанды интеллекттің жаңа теориясында логика, фреймдер, семантикалық желілер, нейрон желілері тағы басқа сияқты бірнеше негізгі модельдер топтарын пайдаланады. Бүгін логикалық модель өзінің тәжірибелік нәтижесіне және нақты техникалық құрылғыларға енгізу дәрежесі бойынша орталық орын алып отыр. Модель өзінен өзі бір текті емес және әртүрлі оншақты теорияларды өзіне қосады. Модельдің дайын дамуы Кант, Буль, Фреге және Заде сынды ғалымдар аттарымен байланысты. Соңғы 10 жылда классикалық емес бағыттар қарқынды өркендеп жатыр. Қандай болса да формальды теориясының құрылысы ойшыл процестерді формальды түрде көрсетуге арналған. Әрине осындай формула мен құрылған теңдеулер жүйесі қандай болса да әдістермен есептелу қажет. Есептеу нәтижелері нақты әлемдегі бейнелеу мен бірдей болу керек. Егер осындай формулаларды және ережелерді тұжырымдап шығара алсақ, оны тәжірибелік түрде жүзеге асырмай, біз қандай да іс-әрекеттердің салдарынан алдын ала болжай аламыз. Кейбір өлімдер қорынан іздеуді жүзеге асыратын сөйлем үлгіні шарт деп атайды. Ал іздеу сәті орындалғанда қимылдар іс-әрекет деп түсіндіреді. Іс-әрекеттер аралық және жүйенің жұмысын аяқтайтын мақсатты болуы мүмкін. Шарттан кейін шарт қимылдар жүзеге асырғаннан кейін орындауға қажетті іс-әрекеттер мен процедураларды сипаттайды. Мысалы, дүкенде кейбір нәрсені сатып алғаннан кейін тауарлар тізімдемесінде осы типті нәрсенің санын бірге азайту керек. Сонымен өнімдік жүйесі білімдер қоры және шығару машинасы болып табылады. Үлгі бойынша
салғастыру арнайы бағдарламасы, пайдаланған өнімдер мен шығару ережелерінің бәріне тәуелді әр түрлі өнімдер жүйелер алынады. Жасанды интеллектті зерттеудің ең басты проблемасы білімдер ұсыну проблемасы. Бұл бейнені айырып тану есептерден басталып табиғи тілді түсіну есептерге дейін жалғасады. Әлемнің машиналық моделін құру күрделілігі осы әлемнің әр түрлігінде психологиялық негізделген және тәжірибелік бағалы модельдердің біреуін американ ғалымы Марвин Мински ұсынды. 1974 жылы оның білімдер ұсыну фреймдер кітабы шықты. Фрейм дегеніміз стереотипті ситуацияны ұсыну үшін деректер құрылымы. Әрбір фрейм мен әртүрлі ақпарат ассоциацияланады. Оның бір бөлігі берілген фреймді қалай пайдалануға болатынын, басқа бөлігі оның орындауы неге келтірілетінін, үшінші бөлігі егер болжаулар орындалмаса не істеу керек екенін көрсетеді. Эксперттік жүйелер. Эксперттік жүйелер интеллектуалды жүйелердің кең тараған түрі. Эксперттік жүйелердің ерекшеліктері жасанды интеллект, бағдарламалау, математика және логика аймағындағы қолданушыларға күнделікті жұмысына көпшілік қызметімен арналады. Эксперттік жүйе деген нақты шешім қабылдау мақсатында сол заттық аймақта бар білімдер мен әрекеттер орындайтын бағдарлама. Эксперттік жүйелер келесі типті есептерді орындайды. Ұсынылған алғашқы деректерден ақпарат алу, дұрыс емес жеріне диагностика қою, күрделі объектілерге құрылымдық анализ жасау, күрделі компонентті жүйелердің конфигурациясын таңдау, қойылымдағы мақсатты жеткізетін әрекеттердің орындалуын жоспарлау. Эксперттік жүйелердің негізгі функциялары білім алу, білімдерді бейнелеу, ұсыну, шешім қабылдау үрдісін басқару, қабылданған шешімдерді түсіндіру. Келесі слайдта бізде осы дәріс сабағына қатысты әдебиеттер тізімі келтірілген. Бұл әдебиеттердің сіздер электронды вариантын ermep.kz сайтынан жүктей аласыздар. Бүгін назарларыңызға рахмет. Бүгінгі қарастырылған сұрақтарымыз, яғни жасанды интеллект жүйесіндегі білімдер қоры, оның түрлерін қарастырған болатынбыз.